ақыдан ұстайтын салық көлемінің жоғары болуы, біріншіден еңбек ақының өсуіне тұсау, екіншіден бюджетке іс жүзінде түсетін салықтық табыс мөлшерін азайтады, деді экономист Ербосын Нұрмахан. Мысалы, шағын бизнесте еңбек ақыдан ұсталатын салық мөлшерінің көптігіне байланысты жұмыс беруші өзіне де, жұмыс істеушіге де тиімді болу үшін өзара келісіп, айлықты қағаз жүзінде төмен етіп көрсетеді. Сөйтіп, одан көбірегін жұмысшының қолына конвертпен береді. Біріншіден, мемлекеттік бюджетке түсетін салықтың азаюын келтіріп шығарса, еңбекшінің зейнетақы жиынтығының азаюына апарып соғады. Меніңше бұл жолғы салықтан ең төменгі жалақының 60 мың теңгеге көтерілуі және де еңбек ақыдан ұсталатын салықтың азаюы әлі де жеткіліксіз деп ойлаймын. Егер айына 150 мың теңгеге жетпейтін жалақы алатын жұмыскерлердің салықты мүлдем алып тастаса, тіпті нұр үстіне нұр болар еді. Ол кезде шағын бизнес тіпті дамып, жалақы жалғасты өрлеуге пайдалы болатын еді. Ең төменгі жалақының 60 мың теңгеге өсуі жеткіліксіз деп ойлаймын. Өйткені қазіргі тұрмыс деңгейімен есептейтін болсақ, бұл 60 мың теңге ешқашан бір айлық тұрмыс кепілдендіруге болмайды. Менің ойымша болса, бұл ең төменгі жалақы 70-80 мың болса дұрыс болады. Ал енді қаржы министрі Ерлан Жамаубаевтың шағын бизнесті тексеруге жария